Бәріне сәлем, достар! Сіздермен бірге Асимон. Бүгін мен, короче, Брукхейвенде қыз іздейтін боламын. Так, иә деп жазып жіберіпті. Ендеше тұрайық та, біз дом 6-ға барайық. Әне, өзі де келген сияқты. Ойбай, есікті жай ашсай. Мен дұрыс құрастырып болмай жатып сындырайын деп жатсың ғой үйімді. Ендеше ұйықтайық. Бар, сен бөлмеңе бара жат, мен қазір свет сөндіремін. Ойбай, саған сасып берейін, сасып бермеппін ғой. Так, былай қаш, мен былай свет сөндіріп жіберейін. Тут мой room дейді. Короче, өзінің бөлмесі айтып жатыр. Так, мен ең алдымен сейфімді ашып қояйын, потом бет қолымды жуып алайыншы. Мен айнаға қараған кезде өз өзіме таң қаламын, қалай әдемімін. Так, а, кстати, достар, мен сендерге бірдеңе айтуды ұмытып кетіппін ғой. Достар, менің сендерге айтқым келгені: көп көп рахмет, себебі мені 1000 оқырманға жеткіздіңіздер. Және де комментарийге өз күшті күшті пікірлеріңізді жазып кетіп жатсыздар. Мен сол пікірлерді көріп, қатты қуанып жатырмын. Сіздерге көп көп рахмет. А, өлек, қызым келіп қалды. Мынау жынды ма, не істеп тұрсың деп жүр. Тұрамын да, бөлмеме барайыншы. А, достар, мен де бөлмемді сәндеп алайын. Ең алдымен светтерді сөндірейікші. Қызым не істеп жатыр әлі? Сәндеп жатыр ма, бір бәле? Әйтеуір, светтерді сөндіремін. Өле, қап қараңғы болып кетті ғой. Так, мен бөлмеме барамын. Мына жақтан свет сөндірейік. А, достар, қазір мен бөлмемді сәндеймін, қазір көресіңдер. Свет сөндіріп алайын. Бір, екі, үш. Вот, қараңдар, менің бөлмем өзім сәндеген. Әдемі екен. А, ой, мына жаққа андай ақ бірдеңе жетпей қалды, ақ свет ше. Так, вот, енді қараңдар, әдемі. Енді ұйықтайын. Ой, қызым ана жақта не істеп жүр? Түнде қарны аша ма, немене? Жарайды, тамақ жей берсін, мен ұйықтап алайын. До ұйқым келіп жатыр. Азан болды ма? Жоқ. Қашан азан болады? Қашан таң атады? Қашан азан болады? Қашан таң атады? Қашан, қашан, қашан және қашан? Так, терезені тағы ашып көрсем бе екен? Мен просто былайынан ашып көрейікші. Жоқ, азан болмапты ғой. Ту, қашан азан болады? Азан болды ма? Жоқ, болмапты. Так, ой, былай жете алмай қалдық қой. Так, енді ше, енді болды ма? Ой, әшейінде бір тез болатын еді. Енді ше? Ту, таң атпай жатқан несі? Ой, бір болды, мен ұйықтамаймын, тамақ жасайын. Қызым мына жақта не істеп жүр? Андай есігін істеп жатыр ау деймін. Ей, ладно. Так, мына жақта свет жағайық. Мынау ма? Өлә, шошып кеттік қой. Не екен қандай? Мынау ма? Жоқ, мына жақта да жарық болып тұр ше, сөндіре салайық. А, ой, иә, сонікі екен ғой мынау. Короче, мына свет мына жақпен залдікін бір бәле. Так, а, ең бірінші қолымды жуып алайын. Так, ой, мына жақта бет қолымды жумағанмын ғой, айтпашы. Мен, достар, ұмытып кетіппін. Так, қызым ұйықтап жатыр ма екен? Так, қолымды жуып болдым енді. Так, бөлмеме барайын да, отырып шашымды тарап алайын. Ең алдымен шашым деген быт шыт шығып кетті. Айнаға қарап тұрып, ля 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 ля, мен әдемі болды. Так, шашымды тарап болдым, енді киім алмастырайын. Бүгін сары емес, қызыл емес, оранжевый емес, күлгін емес, көк емес, жасыл киім киейікші. Бір, екі, үш. Менің бүгінгі киімім осындай, короче. Так, болды, енді мен тамақ істей берсем болады. Ту, мына қызым есігімен алып ашса берді ғой. Алып ашса, алып ашса, қалай еді, ұмытып қалдым. Әйтеуір, шатасып жатырық. Так, қызым, бергі, шашыңды тарап берейін. Шашың немене болып кетті? Оппа, хоппа. Вот менің красавица қызым, шашың әдемі болып жатыр, көрдің ба? Осындай қылып жүр. Енді мен қалай тарап беремін? Сөйтіп қылып бір. Ой, не сұрақ белгісін қойған несі? Шашын тарап жатқанын көріп тұрған жоқсың ба, әлде ұрып жатырмын ба мен сені? Ой, қызым ай, қызым ай. Короче, қазір мен тамақ істеймін, сен не істей бер. Мен саған точка жібере салайын. Сен де біртүрлі сұрақ қойдың ғой. Так, мен мына жаққа қолымды жусам ба екен? Тасташы, жаңа ғана жуып шықтым. Так, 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 бүгін қандай тамақ пісірсем екен? Мынандай не сияқты бірдеңе беремін. Потом не берсем екен ішетіннен? Кәдімгі су берсем бе екен, әлде не берсем бе екен? А, ойла, мен ең алдымен мынаны ысытып алайын. Мынау холодильниктен шығардық енді. Так, ой, былайынан тұрып қалыпты ғой. Жарайды, есігін жаба салайық, потом мынаны қосайық. Так, ой, қосылмаған ес, қосылсай. Ой, ту, мынау. Так, қосылды ма? А, все, енді қосылды. Так, енді мен оған дейін не істесем екен? Мынау пісіп жатыр. Ойла, мен мынаның үстіне мініп алыппын. Қолымды жуып алайын. Мен компьютер көрейінші. Жуконай новый видео салды ма екен өзі? Жоқ, салмапты ғой. Ту, новый видеосын асыға күтіп жүрмін. Сендер де көресіңдер ма менің тәтемнің каналын? Көрмейтін болсаңдар, лайк басып, тіркеліп кетіңдер. Жуконай деп жазсаңдар, өте қызықты видеолар шығады. Так, енді мен су ішіп алайын кішкене. Ойбай, су ішіп алайын деппін ғой. Мынау басылып кетті ше. Мынаны қалай алсам екен? Есігін аша алмай тұрмын мына жерде. А, все, ашылды. Так, енді ыдысты аламыз. Ой, мынау алына берді ау. Былайынан алайықшы. Вот, ай, қолым күйді. Мынау тәрелкесін салып жібергеннен кейін сәл ыстық болып тұр. Так, мына жерге қояды екенмін. Давайте қояйық. Қызым мына жаққа, мен мына жаққа отырамын. Енді не жетіспейді? Иә, осы болатын шығар. Жоқ, үйім өртемеңдер, отырыңдар, өртей бермей. Так, доча, мен тамақ дайындап қойдым. Ой, қайда кеттің? А, ой, шаш, не істеп жатырсың ба? Не істеп жатсың? А, қазір мектеп екен ғой саған. Мә, саған бөлмесін қараңдар, достар, әдемі істепті. Ай, қызым, болсайшы. Не мынау, косметика? Мен саған алып бермедім ғой ондай косметика. Ай, сен де бір ақшамды алып, сатып алғансың ғой, иә? Ай, бір қызым, ай. Жарайды, неше, кешірдім, бірақ келесінде қайталанса, таяқ жейсің. Болды, жүр тез, тамақ дайын, тамағыңды іш, жүр. Не дейді мынау? Спасибо. Е, сен де жесей. Мен вообще, сен отырған да жоқсың. Давай, кел, бірге әңгіме айтып отырайық. Мен саған су беремін, маған су іш, қақалып қаласың. Так, мен отырайын. Тамақ өте дәмді болыпты, ас болсын, доча. Так, мынау да өте дәмді. Валя, сен школаға кешігіп бара жатсың ба, мектепке? Жарайды, мен сені жеткізіп салайын да. Тоқтасай, мен сені жеткізіп саламын. Ой, мына есік құлыптап кеткен несі? Ой, мен сені жеткізіп салайын десем, мына жақта әлі тірліктерім бар екен ғой. Мен аларды әлі жинауым керек, ыдыс жууым керек. Қашып кеткен не енді, сен жұмсайын деп жатсам. Так, суды алып тастадым. Мен мынаны аламын да, қайтадан былай жинап аламын, а то біртүрлі болып қалады. Так, мына жерге енді ыдыс жуамыз. Кім үйінде өйстіп ыдыс жуып, сөйтіп не істейді? Короче, үйлерінде не істейтіндерін жазып кетсеңдерші. Так, енді мен жұмысыма барайын. Мен, айтпақшы, тіс дәрігерім. Так, есік құлыптаймын. Так, мына қызыл машинам бар еді ғой, менің сүйікті машинам қай жақта? О, міне, отырамыз да кетеміз. Так, скорость көбейтіп алайық. Ой, осылай шықса, ұнамайды ше маған. Так, мынаны көбейтеміз. Все, тоқтаймыз. А, ой, мынау екен ғой. Жарайды, тастайыншы. Машинама соғып кетпеңдер, ей. Так, машинаны құлыптап қойдым. Мына жақта екен ғой тіс. Ту, мен, менің кабинетім қайда вообще? Ой, кабинетім деймін, мына жақта кабинетім де жоқ. Просто мен андай не екенмін. Ту, мынау отырмаған несі, бәсе? Так, компьютерден қарайық. Жоқ, қосып қоя салайық. Так, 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 мен планшетімді алайын. Жоқ, оңай, осыдан да көрейікші. Ана компьютерден че то қосылмай тұр ғой. Мә, қызық видео. Жуконайдың барлық видеосы қызық қой, сөзбен айтып жеткізу мүмкін емес. Так, а мен, достар, мен қызымнан сұрайыншы, сен қайдасың деп ше, бір бәле деп. А то уайымдап тұрмын ше былайынан. Енді сондай болады ғой, мамалардың бәрі сөйтіп уайымдайды қыздарын. То, мына қызым көтермей жатқан несі телефон? А, вот, алды. Алло, қызым, сен, сенде сабақ болып жатыр ма? Алло. Так, не дейді? Жазып, иә, сабақ болып жатыр деп жазып жіберіпті. Так, ендеше барып тексерейікші. Бұл қыз қазір қашып кетіп жүрсе, ай, ай, болады. Қазір машинама отырамын, былайынан барамыз. Так, тоқтаймыз. Ой, айтасы іш болды. Так, қызым жоқ мына жақта. Мен саған келдім, мектептен, школа дей бердім ғой. Че-то қызым мені қашып кетті ау деймін. Либо ше, ол ойдан бұрын біз былайынан іздеп көрейік та. Так, мына планшет былайынан ұстап жүрмін әйтеуір. Так, мына жақта жоқ планшет. Қызым, ой, қызым мектептен дейді. Мына жақта жоқ та ғой. Так, мына жақта жоқ, мына классында да жоқ. Ана қыз қайда? Оля, мен қызым сабақтан қашыратын болған ба, не? Қайдасың? А, ойбай, физра болып жатыр дейді. Жаңа былайынан көрмей кетіп қалдым ау деймін мен. Так, қызым, короче, жүр, мен сені апайдан сұрап алдым. Екеуміз бірге, короче, бүгін бір бәле өткізу керек уақытша. То қызым бош, мен былайынан жай жүріп келе жатырмын. Тез бош, тез бош. Ойна, шашы қайтып алып, қайтып сала берген ес. Доча, бошы тез. Ту, бір неменеге? Шашың жиын жинап жатсың ба? А, жарайды, давай жүр енді. Жүрсей. 11, а, сондай бір бәле екен. Ой, мына қыз шашын қайтып жайып алған ес. Ой, жүрші, тез бол. Так, мен планшет көрейін. Чуконайдың видеосын. Дұрыстап бітіре алмай қалдық ой, мына қызға барамын деп. Так, машинаға отыр. Короче, бүгін біз атаның ауылына барамыз, сенің атаның ауылына. Так, май, бензин жете ме екен? Ой, аз қапты ғой бензин. О, жоқ, күте тұр. Надо, мынау машина өзімен өзі бір бәле. Тормоз басылмай қалды, доча. Былайынан нені тағып ал тез. Қауіпсіздік ережесін тез-тез бол, бол, бол. А, ай, уф, былай не істеп өтіп кеттік. Басқа жаққа бару керек, атаң ауылы. Міне, қалай тоқтаймыз? Атаның уайымдамай үшін былайынан бара берейікші. Атам көріп қоймаса болды, әйтеуір тормоз басылмай қалған. А, былайынан, ой, мына бұрылмай қалған не сендігі? Ай, шөптер. Добрый, қызым, давай тез былайынан ұстап ал. Ай, а, доча, ұстап ал қатты, қазір құлайсың. Қызым, тез мені больницаға апаршы. Көтере аласың ба өзі мені? Күшің бар ма? Маған тамақты дұрыс жемедің, әне тамақ жемесең күшің жоқ болады. Давай, жүгір, жүгір. Қолдарың қараңдаршы. Прикол болып тұр ғой. Так, давай, жүгір, жүгір, доча, доча, доча мои. Давай, давай, жүгір, жүгір. Ой, бір сағат болады ғой мен. Ой, бір. Әйтеуір түрім былайынан деп тұр. Қызым жүгіріп келе жатыр. Қаяққа бара жатқанын білемін ау өзі. Мен вообще бұны ешқайда жібермеймін ғой, білмейтін шығар. А, либо андай мектепке бара жатқан кезде көрген шығар, либо ше. Так, давай, жүгір, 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 жүгір. Давай, давай, на старт, міне, міне, маш. Жаттығу жасаймыз, жаттығу, жаттығу, давай, давай, жүгір. Дене қыздырамыз, давай, ой. Жүгір, жүгір. Жүгір, давай, тез жүгірсей. Жай жүгіріп қалдың ғой. Так, мен былайынан қара, қала, ойбай, қараны деп қой. Қаланы былайынан қарай берейін, әдемілігін тамсанып, мәссаған, қаланы қараңдаршы. Мына жақ, мост сияқты. Так, давай, қызым, жай жүгірші, мен былайынан тамашалап жатыр едім. Табиғаттың, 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 табиғаттың әсемдігін. Так, давай, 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 жүгір, жүгір. Әне, жақындап қалдым, тура жүресің. Әй, мына жаққа емес. Ой, қызым, бұл жақта мектеп жақ қой. Оң жаққа, оң, оң жаққа, оң жаққа деймін. Оң жаққа ойнау соғысып жүрмін. Ой, күші азайып қалды ау, чё-то. Доктор, больницаға кел. Так, қызыма өйстіп көмектесіп жібере салайын. Доктор, тез бош, больницаға келші, өтінемін, бош тез. Мына қызым жүгіріп бара жатыр. Аяғы ауырып қалған шығар уже. Мен бағана көп жеп қойдым, өйткені ана тамақтарды сен кетіп қалып едім. Жинап жатып та, дайындап жатып та жеп алдым. Так, доктор келді ме екен өзі? Доктор келмейді ау деймін. Жарайды ше. Так, мен мына жаққа жатқызады. А, жоқ, жоқ, бұ емес, мына жаққа жатқызайын деп жатыр. Так. О, молодец, аккуратно жатқызып жатыр. Көрдіңдер ме, былай теріс қарап, ойла, мен былайына тұрып алыппын ғой. Прикол. Так, былай жатайын. Мен ауырып жатыр екенмін. Ай, ай, ішім, ай, ішім. Былайына жерге қатты құлап қалдым ау деймін, точно. Бір андай осылай жіберейік. Ай, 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 ай. Ей, не қарайсың енді, доктор шақырсай. Мен планшет көрейін ба? Іш пысып кетті ау, күлпаш па, бір бәле көру керек еді. Так. Мен ауырып жатқан адам екенмін, сөйлей бермейін. Мама, сізде бәрі жақсы ма өзі? Иә, иә, бәрі менде жақсы ғой, просто андай машинаның өтірік тормозын баспай, өзім әдейі былай секіріп кеткенмін ғой, иә, иә. Дұрыс айтасың, мен просто прикол ұстап жатырмын, иә, иә. Сен былай алдан алдап көрейін деген ғой. Мен не істеп жатырмын, мен мына жерде ауырып жатқан жоқпын ба? Жоқ, мен қалай енді нормальный боламын? Былай доктор шақырсай, мен бетіме қарап тұрған не? Мен жатсам бірден жазылады дейсіңдер ма? Ай, ай, қызым, ай, қызым, ай, саған бұны үйретпеппін ғой. Так. Так, ай, ай. Менде аз уақыт қалған сияқты. Давай тез докторға шақыршы, докторға деп, ну, доктор шақыршы тез. Бошы, өтінемін, қызым, бош. Мына жақта жатып ішім пысып кетті, а то. Үйге барып, үйімді жинап сөйтейін. Кино көріп отырып. Ойбай, мен ауырып жатыр екенмін, дұрыстап былайынан сөйін. Мен точа тез мектеп, ойбай, шатасып отыр мен. Точа тез докторды шақыршы, өтінемін. Басым ауырып бара жатыр мына жерде деген мен бір үйге қайтқым келіп жатыр. Тормоз неге басылмай, ой, тормоз жібердім ғой, тежегіш неге басылмай қалғанын білмеймін әйтеуір. Менде аз уақыт қалған сияқты. Тез доктор шақыршы. Өлі, пицца таситын адам не қылып жүр мына жақта? Түрін қараңдар. Рахмет, рахмет. Ой, кішкентай қыз келді ғой. Немене? Так, бұл кім? Ай, барсаңдаршы, мен ауырып жатырмын мына жерде. Бар да бар. Мынау кім, мынау кім? Мынау бір ұл, мынау қыздың несін жасап алыпты ғой. Қараңдаршы, менің үстімде жүр. Мен, айбай, үстім басып басып тастады ғой. Так. Ойбай, сенде ақша жоқ па? Менде ақша бар, қазір берем. Күте тұр. Ана пицца жеткізушіге былай не істеп жатырмын былай. Лингангули гули гули ванта лингангули. Ой, мына жақта не парк қылып жібердіңдер? Мынау билеп жатқан несі енді? Линган ол қандай, ненікі ол өзі? Гули гули. А, рамзамзам деген білеміз, біз басқасын білмейді екенбіз. Так, о, мен, ай, бір меня осталось немного время. Ой, ана кітай қылып алып, мені емдеп отыр. Еще күліп жүр. Не киімі жоқ. Не, дәрігердің мықты бір дәрігердің қызы шығар. Сосын шығар мені не істеп жатқан. Так. Мә, мынау саған. Менің бір бәлем мұрам деуге де болады. Ок. Ой, қалай ок? Ой, мама деп андай жылай деген жоқ па? Жылау. Киноларда былай жылайтын еді. Сен неге жыламай қалдың? Ей, жыласай. Мен сені күтіп тұрмын ғой. А, жыламайсың ба? А, сен ондай жылай алмайсың ба? Сонымен де жылай алмаймын ғой. Андай дауыс жазатын болсаң да бір бәле, әйтеуір жылай алмаймыз. Жылап отырып өз даусына күлетін де бар. Ой, сол кезде вообще, ау. Короче, достар, біздің видео аяқталды. Ұнаса, пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Всем пока-пока.